Ал сәлем, сәлем, Сержан. Енді біз тағы да Push 100 Prime рубрикасын жалғастырып жатырмыз. Енді иә, көп уақыт болды түсірмегелі. Міне, мен сіздерге дайындап қойдым бәлем Prime көтеруге. Ал міне, досым Азиз тұр. Ал кеттік ал. Міне, достар. Топ, міне, екінші орын алу керек, екінші орында жетеді. Иә, айтпақшы, кім менімен бірге ойнағысы келеді, сол комментарий немесе описаниеде телеграм каналымның ссылкасы бар, сонымен басып кіріңіздер. Сол жақта мен подписчиктермен ойнаймын. Көбінесе осы досыммен ойнаймын, себебі подписчиктер көп емес ойнайтын. О, достар, екінші орын алатын сияқтымыз негізі, бірақ әлі 5 орын бар. Бірде бір команда ұтылмаған. Мынау ешкім жоқ әйтеуір. Ана жақта Чарли жүр. О, мыналар біте ма, бітпей ме командалар? Бір команда да ұтылған жоқ па әлі? Әйтеуір екінші орын алсақ болды. Бірінші орын керек емес ондай. И так қалып қоямын ғой. Ау, достар, бірінші, мә, бір команда кетті. Біреу неше банк әлі? О, нарды да жойып жіберді. Жойып жіберді. Интернет. Өз банкілі командаларды жойып жіберді. Қашан ұтылып қалды? О, достар, қара. 12 банкі. Жоқ, жоқ, жоқ. Ұтылып қалмау керек, достар, жоқ, үшінші орын болмайды. Жоқ, жоқ. А, достар, үшінші орын болады екен ғой, айтпақшы. Мә, мен ұмытып қалыппын ғой өзім 999 екенін. А, жақсы, міне, 8 6 64 738 деген. Кім біледі не мағына екенін, жазып кетіңіздер комментарийға. Мен оны біліп едім, ұмытып қалдым. Міне, 8 бит праймда. 60-шы праймға да жеттік. Келесі боец, достар, менде Сэнди. Міне, ойын басталды, достар. Қасымызда уже Мортис пен Бе, мә, Мортис пен Бе емес, орын екен ғой. Таба да алмаймын, достар. Жақсы, онда курста отыра тұрайық. Міне, достар, екінші орын алдық. Сэндиге де прайм. Nap time. Соня деген 61-ші прайм. Қуып тұр еді, достар. Ал, достар, енді болды, кеттік. Мыналар да банкіге жатыр. Мен ала алмайды ау. Қалай аламын мен банк? Еще менде жаман гаджет тұр да, секіретін емес. Басқа гаджет. Эдгар да жатыр, бірақ ол өсіретін жақсы. Минус. Тағы бір банкіні алып кеттік. Енді үшінші орын точно жетеді енді. Достар, міне, прайм, болтта прайм, круглый сюрприз дейді. Қандай қандай титул? Let's turn up the heat and serve some justice. Filled with pain, gluten-free. Satiated. Ал, достар, міне, менде Wi-Fi қатып кетті. Бірақ сонда да үшінші орын алдық. Cards of Міне, шеф повар деген титул жақсырақ енді ана ана. Нешінші прайм еді? Prestige 1. Нешінші прайм? 63 берді, достар. Екінші орын точно жетеді. Сондықтан бере саламын. Рахмет айт, Бони. Бони, рахмет айт. А, жақсы, жақсы. Достар, по-любому, міне, прайм. 64-ші прайм. А, титулы жақсы екен, к вашим услугам деген. Prestige 1. Міне, бірінші прайм. 64 да. Келесі боец, достар, мен так. Ал, достар, жақсы, боттармен түстік енді. Мына ойынды көрсетпей ақ қояйын, енді кете берейік. Міне, жеттік, достар. Тағы бір прайм, сосиска деген титул. Даққа прайм. Жақсы екен ғой, жақсы. Prestige 1. 65-ші прайм еді. Ендігі боец Али. Минус мә, кім еді? Кензи болады. Минус. Міне. Бұл команда минус. О, достар, уже 10 айлантып, бірінші орын алдық. Міне, жеттік. Еще 1017 гол. Мимо крокодил деген не мағына сонда? Түсінбедім. Жақсы, сонда міне Prestige 1. тағы бір прайм. Но енді 66-шы еді, қазір 65 деп көрсетті. Достар, боттар шықты енді. Мына видеоны, мына ойын көрсеткен болатын. Во власти чар. Жақсы титул негізі, бірақ мен оны қолданбаймын. Титулым қандай еді менің? А, иә. Prestige 1. Титулды тіптен қолданбаймын, достар, мен. Джуджуға прайм, міне. 67-ші прайм. О, тағы көрсетпей алдым. Жақсы, достар. Осымен видео аяқталған болатын. Лайк, қызық болса, лайк басып, арна тіркеліп, арна, мә, комментарий жазып кетіңіздер. Ал сау болыңыздар.